Мен талай адамдарды білем. Көп көрім жолдас болып жүріп, туыс болып жүріп, кейін біріне бірі дұшпан болып кеткен, жау болып кеткен, бірін бірі иттің етіне жеп көріп кеткен. Не үшін? Ақша үшін. Бірінен бірі ақша қарыз қалады, соны беріп. Кейінгі кезде, міне осы қазіргі кезде керемет көп сондай адамдар. Ол әрбір қалада, әрбір ауылда бар. Алады, содан кейін бермей қашқалақтап жүреді. Мен осы жігіттерге былай деп айтқым келеді, міне қарыз алатын, ақша алатын жігіттерге. Сен қарыз алғанда, айталық сен Қайратбек атын. Сен қарыз алғанда Қайратбек деген атынды кепілге қоясың. Гарантияға қоясың. Сені Қайратбекті сыйлап береді. Сен Қайратбек деген атынды сыйлап. Сен қысылып тұрым, көмектесіп жіберші деп тұрғанда, ол мына Қайратбек бұрын жаманшылық көрген жоқ. Қайратбек деген атынды сен залогқа қойыпсың ғой, гарантияға. Кепілге қойыпсың. Соны сыйлап береді ол саған. Сен аласың, о сөйлеген ақшаны бере алмай қашып пісіп жүретін. Бергін келмей, бөліп, жарып. Сонда ана сен ақша ойлама ақшаны. Сен абыройынды ойла. Қайратбек деген атына зиян келтірдің. Сен жақсы Қайратбек деген атынды жойып жіберіп, оңбаған мошенник, алаяқ Қайратбек айландың. Өйткені ана жігіт айтып жүреді. Енді өзінің адал ақшасын сен артынан еріп жүріп ала алмай жүрсе, ол талай адамға айтады. Достарына, көршілеріне, үйінде де, ой, адам емес екен, мына Қайратбекке енді жоламаңдар. Оған ақшаны жол беріп едім, алма. Сен бір-ақ күн ішінде жаман Қайратбекке айланасың. Сен өзінде білмей қаласың. Оны біздің ата-бабаларымыз баяғыдан білген, былай деп айтады. Малдың несі артық, семіз болса ет артық. Жігіттің несі артық, бір ауыз айтқан сөз артық дейді. Өз сөзінде тұрмаса, малдан оның несі артық дейді. Бір күнде малға айланып шыға келесің ғой. Айтады, анау адам емес, анау Қайратбек бар ғой, мал екен дейді. Иттей қылып жүр мені, ақшамды алып алды да, оңбаған жігіт екен, жоламаңдар дейді. Болды, келесі адамдар сенің бетіңе, сен оңбаған мошенник екенсің деп айтпайды. Сен бірдеме сұрасаң, саған сенбейді, болды, сенің ішіне ойып тұр, сен анау ақшанды алып шырылдатып жүрсің, сен жолатпай көрейін, жоқ, Қайратбек ренжіме, мен бере алмаймын дейді. Болды, бітті, сен өзің ауылында, өзің маңайында, қалаңда тұрасың ба, қайда тұрсың? Сенімсіз Қайратбекке айландың, өзінің жақсатынды жойып жібердің, кепілге қойған. Сондықтан 10 рет ойлану керек ақшаларда, содан кейін мына елді зарлатарда 10 рет ойлану керек. Сен тек қана өзіңе зиян келтіресің. Құранда былай деп айтылады бұл туралы. Серттеріңде тұрыңдар дейді, уәделерінде. Әлбетте сендер берген уәделерің үшін сұраласыңдар дейді. Мына үйдегін ғой, анда барғанда тағы да сұраласың. Сондықтан елдің бәрі қарыздан қорқатын сол. Қорқу керек қарыздан. Алдың ба, беру керек.